адамзат тарихындағы жасыл экономиканың дамуына арналған. Жанданатын энергетика мен алдыңғы қатарлы технологиялар жетістіктеріне куә болатын көрме. Экспо 79-шы күн. Швейцариялық Бертран Пикар мен Андре Боршберг күн батарейлерінен қуатталатын ұшақпен әуеге көтерілген ең тұңғыш ұшқыштар екенін білетін бедіңіз. Олардың Solar Impulse деп аталатын ұшақтары аспанда 42 000 километр қашықтықты еш отын түрін қолданбастан ұшып өткен. Бұл әуе кемесі күндіз де түнде де еш тоқтамастан күннен жиналған қуат арқасында дүние жүзін шарлаған. Теңдессіз жоба жөнінде сіз экспо-дағы павильоннан біле аласыз. Solar Impulse-ті құрастырған және оны әуеде басқарған ұшқыш Бертран Пикарда Астанадағы көрмеге келіп, өзге елдің жасыл энергетикадағы жетістіктерімен танысып жатыр. Оның айтуынша, адамзат жанармайдың бір тамшысын шығындамайтын үздік жобаларды жүзеге асыра алады. It was magical. Әуеге алғаш көтерілгендегі сезімім ғажап болды. Өзім ұшып келе жатқандай ұшаққа энергия беріп тұрған күнге ұзақ қарадым. Ұшақтан еш шу да зиянды қалдықта шықпады. Менің ойымша транспорт, құрылыс, энергетика саласында заманауи технологияларды қолданатын кез келді. Бұл табиғатымызды сақтап қалуға және жаңа жұмыс орындарын құруға көмектеседі. Бертран Пикардың отбасы да жаңалыққа құмар жандар. Оның атасы стратосфера қабатына көтерілген тұңғыш ұшқыш. Әкесі мұхиттың ең терең жеріне түскен алғашқы адам. Кейіпкеріміз бала кезден ғылым мен табиғатқа жақын болған. 16 жасында ол әуе шарымен дүние жүзін айналып шыққан. Күн панельдерінен құралған ұшақты жобалау үшін ол әріптесімен 10 жыл уақытын жұмсаған. Себебі әуе кемесі жеңіл әрі қуаты ұзаққа жететін болуы керек еді. Бүгінгі күнде оның Solar Impulse деп құрған ұйымы ғаламымыздың тұрақты дамуына көмектесетін 1000 стартап жобаға қолдау білдірмек ниетте. Жылдамдығы теңдессіз көлік экспоға келіп жетті. Көрмеде оны британиялық инженерлер таныстырып жатыр. Bloodhound деп аталатын көлік небары 55 секундтың ішінде сағатына 1000 миль жылдамдыққа дейін үдей алады. Жоба авторлары келесі жылы бұл көліктің жылдамдығын сағатына 1600 километрге жеткізіп, рекорд орнатпақша. Егер мұндай көлік стадионның бір шетінен екінші шетіне жүріп өтсе, сіз кірпік қағып үлгермейсіз, дейді инженерлер. Көліктің тест-драйвы Африкадағы шөлде өткізіледі. Онда арнайы жол салып, бұршақтың көлеміндей болатын тастарды қолмен теріп шыққан. Ол үш қозғалтқыш есебінен өте шапшан қозғала алады. Онда зымырандарда, ұшақтарда және көліктерде қолданылатын қозғалтқыштар орнатылған. Көлік таза отын есебінен жүрмейді. Онда экспода не үшін таныстырылып отыр деген сұрақ туындауы мүмкін. Мұндай сауалдың жауабын британиялықтар алдын ала дайындап та келіпті. Олардың мұндағы басты мақсаты жас ұрпақты ғылым және инженериямен айналысуға қызығушылығын тудыру. Бәлкім солар болашақ энергиясы есебінен жүретін өте жылдам көлікті құрастырып шығарар. A quick test which I always ask children. Балаларға үнемі бір сұрақ қоямын. Ең танымал инженерді атап бере аласыңдар ма деймін. Олар жауап қатпайды. Ал мәселен, әйгілі футболист есімін айтыңдаршы десем, он шақтысын тізіп береді. Бұл өскелең ұрпақ арасында ғылым тақырыбына деген қызығушылықтың аздығын көрсетеді. Көліктің аэродинамикалық қасиетін жетілдіру үшін инженерлер Bloodhound дизайнының 12 нұсқасын жасаған. Ұзындығы 13,5 метрге тең соңғы үлгісі ракетаға ұқсас болып шықты. Жоба демеушілер арқасында жүздеге асып отыр. Онда көлік жарысын өткізетін компаниялар ғана емес, ғарыш және қорғаныс саласында жұмыс істейтін мекемелер атсалысып жатыр. Бұл көлік қала көшелерімен жүрмейді, алайда ол инженерияның шексіз мүмкіндіктерінің дәлелі ретінде жоба болып қала бермек. Латын Американың орталығы саналатын Парагвай болашақ энергиясы көрмесінде. Шағын ғана секцияда елдің тарихи және табиғи ерекшеліктерінен бөлек баламалы қуат көздері саласындағы жетістіктері баяндалады. The main purpose why we're here. Экспоға еліміздің энергетикадағы әлеуетін таныстыру үшін келдік. Мысалы, әлемдегі ең ірі су бөгетінің бірі біздің елде. Ол су электр станциясы осыдан 40 жыл бұрын Бразилиямен бірге жүзеге асырылған болатын. Бұл елдегі ең ірі Парагвай өзені мемлекеттік қақ бөліп ағады. Мұндағылар таяу арада елдің батысында орналасқан шөлде күн паркін салмақшы.